Ел президенті өз жолдауында ауыл тұрмысының сапалы болуын қамтамасыз ету мақсатында ауыл ел бесігі жобасын жалғастыруды тапсырған болатын. Жобаның негізгі мақсаты инженерлік коммуникациялық және көлік инфрақұрылымын дамыту. Сол арқылы ауыл халқының өмір сүру сапасын жақсарту оларды өңірлік стандарттарға жеткізу болып табылады. Міне осы бағытта Сайрам ауданында да лайықты жұмыстар атқарылып, тың жобалар жүзеге асуда. Жалпы мемлекеттік бұл бағдарлама аясында Ақсукент және Манкент ауылдарын дамытуға 887 миллион теңге көлемінде қаржы қаралып, оның 493 миллион теңгесіне әлеуметтік нысандар күрделі жөндеуден өтуде. Ал қалған қаржы екі ауылдық округтегі 10 жолдың орташа жөндеу жұмыстарына жұмсалатын болады. Ауданда бүгінгі таңда ауыз су мәселесі де толық шешіліп келеді. Мәселен, Манкент елді мекенінде ауыз судан өткен жылдары біраз тапшылық болған. Бұл мәселені шешу үшін қазір мұнда су мұнарасы орнатылды. Биылғы жылы мынау тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі, сондай ақ су тасымалдаушы мекемеміз Сайрам тазалық, сондай ақ Манкент ауыл округінің әкімімен бірлесе біз іс-шара жоспарын құрған болатынбыз. Аудан әкімінің тапсырмасына сәйкес онда су беру көзін қалай көбейтеміз, яғни қазіргі бізде бар қауыздағы суды тиімді пайдалану біздің басты жоспарымыз. Біз соны негізге алып жұмыс жасадық. Алайда тиісті мамандар халықты сусыз қалдырмай тасымалдап көмек берген. Ендігі жерде бұл ауылда да ауыз су толықтай шешілді деуге болады. Өйткені жаңадан қойылған су мұнарасынан шеткі көшелерге тікелей құбырлар тартылып, су жеткілікті мөлшерде келіп тұр. Мына енді сулар жалғанды, жаңа линиялар тартылды, су келіп жатыр қазір. Жақсы. Кешке дейін болып жатыр. Біздің осы өңірде кешке дейін болып жатыр. Өткенде өзі әбетте сағат 1-де кесіліп қалар еді. Қазір жақсы су келіп жатыр. Тұрғындар қуады жатыр. Өзімізсем қуандық. 2 ай су болмаған қиналдық. Водовоздарды әкеп тасып берді. Өзіміз әкедік машиналарды. Қиналдық. Қазір жақсы су келіп жатыр. Рахмет. Қазір енді Құдай қаласа суы жақсы болып қалып еді. Енді мана жеңіні өткізіп жатыр. Жақсы. Құдай қаласа. Енді асфальтлар қылып берсе ондан жақсы болады. Құдай қаласа. Сонда жүре берсін енді мана ішілер. Рахмет мейлі хакимдарға, адамдарға жеңілік қылып атыр. Сонда яқы бұл ауылда осы мемлекеттік бағдарламаясында ауылдың ішкі жолдарын жөндеу жұмыстары да қолға алынды. Бұл бағытта да қазір қарқынды жұмыстар атқарылуда. Сайрам ауданынан Мұхтар Атабек, Руслан Тілеубердиев, Садыр Абдыманнаф, жаңалықтар.